Қазақстан инвесторларды тарту рәсімдерін жеңілдетуді жоспарлап отыр. Үкіметте Алатау қаласын дамыту жөніндегі жобалық кеңсенің алғашқы отырысында заңнамаға қандай өзгерістер енгізу қажет екендігі талқыланды. Шетелдік бизнесмендердің басты тілектерінің бірі бір терезе қағидаты бойынша қызмет алу. Сондай-ақ бүкіл цикл бойына техникалық қызмет көрсету және қызмет көрсету. Қазірдің өзінде Алатауда 10 жоба жүзеге асырылуда. Dals Group және Hyundai Green Food ірі шетелдік компаниялармен келіссөздер жүргізілуде. Алдағы уақытта арнайы экономикалық аймаққа алғашқы қатысушыларды тіркеу күтілуде. Әлеуетті инвесторлармен кездесу үшін Алматы облысының делегациясы Қытайға барады деп жоспарлануда. Таза Арктика жобасы тарихындағы ең қиын экспедиция Челюскин мүйісінен басталады. Ол жерге еріктілер келе бастады. Түбек кеңестік кезеңнен бері металл сынықтарына толып, аумақты тазарту оңайға соқпайды. Құрылысшылар, электриктер, инженерлер Арктикаға аттанды. Оларға ескі метеостанцияны жөндеуге тура келеді. Генератор, душ кабиналары, ас үй, солтүстіктің қатал жағдайында өмір сүруге қажеттінің бәрі. Барлығы дайын болғанда ғана мұнда ғалымдар мен еріктілер келе алады. Содан кейін олар аумақты тазартады. Түбекте 40 мың баррельге дейін жанар жағармай бар. Бірақ оларда оңай алып тастау мүмкін емес, бүтік қатып қалады. Еріктілер қалдықтарды жинау мен шығарудың жаңа технологиясын сынауды жоспарлап отыр. Топырақты сынау кезінде Челюскин мүйісіне экспедиция Таза Арктика жобасының тарихындағы ең қиыны болып табылады. Мұнда бір ай ғана жүзіңіз. Климаты да жыл бойы қатал, температура нөлден төмен. Таза Арктика қоғамдық экологиялық жобасы 2021 жылдан бастап солтүстік аумақтарды тазартуда. Кеңес заманынан қалған металл сынықтары шығарылуда. Үш маусымда жоба волонтерлері 12 мың тонна қалдық жинады. Ақылбек Жапаров Папан шағын су электр станциясының құрылысына капсула салды. Министрлер кабинетінің басшысы соңғы жылдары мемлекет энергетиканы дамытуға үлкен көңіл бөліп отырғанын атап өтті. Биылғы жылы Баласару және Қайнама су электр станциялары пайдалануға берілді. Папан су қоймасында салынып жатқан қуаты 25 мегаватт шағын су электр станциясы жылына орта есеппен 103 миллион киловатт-сағат электр энергиясын өндіруге қауқарлы. Инвестиция көлемі 27 миллион долларды құрайды. Шағын су электр станциясы салынып жатқан Папан су қоймасы Папан шатқалында Ақбура өзені аңғарының ең тар жерінде Катар массивінен алыс емес жерде орналасқан. Оның құрылысы 1979 жылы басталып, 1985 жылы аяқталды. Түркменстан халық кеңесінің төрағасы Гурбангулы Бердімұхамедовтің төрағалығымен халық билігінің осы жоғары өкілді органы президиумының отырысы өтті. Келесі жыл Түркменстанның бастамасымен халықаралық бейбітшілік және сенім жылы болып жарияланды және бұл кездесудің басты тақырыптарының біріне айналды. Біз халықаралық іс-шараларды өткізу жоспарын талқыладық. Келесі жылы кең көлемде атап өтілетін Түркменстанның бейтараптығының 30 жылдығына дайындыққа ерекше көңіл бөлінді. Кездесуде ғылым мен білімді нығайту жайы да сөз болды. Ғылымды дамытудың 2052 жылға дейінгі стратегиясы ұсынылды. Кездесуге қатысушылар сонымен қатар арқадағы қаласын дамыту тұжырымдамасын талқылады. Мұнда өмір сүруге, жұмыс істеуге және демалуға қолайлы жағдай жасауды жоспарлап отыр. Еуроодақ елдері қытайлық электромобильдерге салынатын баж салығын 45%-ға дейін көтеруге дауыс берді. Бұл шараны қабылдауды 10 мүше мемлекет қолдаса, 5 мемлекет қарсы дауыс берді, тағы 12 мемлекет қалыс қалды. Жаңа шаралар 5 жыл бойы күшіне енетіні хабарланды. Олар Қытайдан экспорттайтын электр көлік өндірушілер үшін 35% болады. Бұл баждар қолданыстағы 10%-дық мөлшерлемеге қосымша болады. Шешім Еуропалық одақтың тергеуі Қытайдың өз саласына әділетсіз субсидиялап жатқанын анықтағаннан кейін қабылданды. Бейжің бұл талапты жоққа шығара отырып, Еуроодақтың еуропалық сүт өнімдері, коньяк, шошқа еті және автокөліктерге жауап тарифтерімен қорқытты.